Жуалыдағы спорттың дамуы қалай? Бұл туралы аудандағы нөмір 14-ші балалар жасөспірімдер спорт мектебінің директоры Данияр Әбіліп брифинг өткізді. Қазіргі таңда Жуалыда спорт нысаны бар екен. Онда түрлі спортпен айналысатын атлетиктердің жетістіктері де өз алдына бір төбе. Брифингтен толығырақ Қаяжан Дәулетбекқызы тарқатсын. Жуалыдағы номер 14-ші балалар жасөспірімдер спорт мектебі көп функционалды мекеме екен. Спорттың 10 түрі бойынша жаттығуға болады. Мекемеге қарасты 12 ауылда жаттықтырушылар бар. 872 балғын спортпен жүйелі түрде айналысады мында. Республикалық және облыс турнирлерінде 28 спортшымыз жеңімпаз және жүлдегер атанды. Биылғы жылы спорт мектебіміздің оқушылары кандидат спорт шеберіне үміткерлігін атағын орындады. Жыл сайын Тараз қаласы мен Алматыға орналасқан спорт дарынды балалар арналған мектеп-интернатына оқушыларымыз түседі. Спорт мектебінің жөндеу жұмыстарына тоқталар болсақ, 100%-ға құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Биыл футбол алаңшасын жаңарту үшін біршама қаражат бөлінген. Сондай-ақ мекемеде спортшыларға арналған алғашқы көмек көрсету үшін медициналық мекемеде жұмыс жасауда. Спорт мектебіміз 100% спорттық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Биылғы жылы футбол, жасанды футбол алаңшамызға Арман Бақытжанұлының қолдауымен 5 миллион 234 мың теңге бөлініп, қайта жөндеуден өткізіліп жатыр. Алдағы уақытта жаттықтырушылар арасында семинарлар мен оқу-жаттығу жиындарын ұйымдастырылады. Ауыл спортын алға бастырып отырған әлбетте мемлекет қолдауы. Айжан Дәулетбекқызы, Ермек Кеншібек, Айқын Ақпарат.